Баршаңызға сәлем. Каспи приложениесінде жаңа бөлім госуслугиді таңдап, прописки снятия с прописки по месту жительства деген бөлімді таңдап, прописки бөліміне өтеміз. Прописки бөлімінде временный прописка бар және постоянный прописка бар. Постоянный прописканы таңдап, тұрғызылатын хозяинның иін жазып, бүкіл даныларды толтырып, продолжить батырмасын басамыз. Opt своим желі, яғни сіз тіркелетін хозяинның осы предложение арқылы сізді тіркей алады. Келесі бөлім снятие прописка бөліміне кіріп, осы жерде өзіңіздің атыңызда үй болмаса қандай да бір мүлік болатын болса, осы базада көрініп тұрады. Менің атымда ештеңе болмағандықтан, менің атымда ештеңе жоқ деп көрсетіліп тұр. Пайдалы ақпаратпен бөлістім деп ойлаймын. Достарыңызға таратыңыздар. Сау болыңыздар.